біз барлығымыз үш ай болды бойы үймен хабарласпай ешқандай бір ақша таппай сабақтан тыс уақытымызда ананы істеп мынаны істеп өзіміз ақша тауып жүрміз кейде жылаймыз кейде не қыламыз қойшы енді қазіргі мәселе сондай сол үйімізбен хабарласқаннан соң пұл сала алмайтын болып отырмыз сондықтан біз сіздермен хабарласып осындай көтеріп отырмыз мысалы мен қыз басыммен барып қазір тапқан күнде 200 теңге 300 теңге пұлымды күнде тапқан наныма жұмсаймын ба жоқ оқу пұлыма беремін десем де ол пұлым тышпайды Қытай Республикасынан келген қал елде де біздің бауырластарымыз қарындастарымыз сіңілі аға апекелеріміз оқып жатыр оларда ешқандай бас ауырту несі жоқ олар айтады сендер ректорға айтпайсыңдар ма сендер 25% деп алдыртты ғой ал бізге қазір 50% деп жеңілдік деп отыр дейді бізге 50% жеңілдіктің қажеті жоқ бізге керегі 25% ал енді қазір көріп тұрсыздар мына тұрғандарда біздің институттың мұғалімдері артымыздан еріп былай не келіп отыр енді бұл кісілер де бұл мәселені бұрыннан біледі бұрыннан естіп жүр бұрыннан біліп жүр телеарнаға шығатын болсақ бәрі сайтты ашатын болса қазір сөйлейтін осы біз балалар қазір мен айтып тұрған сөзім осылардың сөзі дұрыс па жоқ мен өтірік жасап тұрмын ба ешқандай қазір сен ешкім үйімен хабарласып отырсыңдар ма ақша тауып кетті ма ешқандай хабар да жоқ ал оны мен ренжімеймін ол ректордың қателігі емес ешкімнің де қателігі емес енді қытаймен хабарласып ол заң саясат ол жақта солай болып жатыр бірақ біз шетел азаматы болғаннан кейін оны да хабардардан көріп отыр деп ойлаймын ол кісі үшінші курстарға келген кезде біз платонға ауыстық балалар платонға тапсырған кезде құлап жатты сонымен соңына келіп сабақта жинала берді тазға келген кезде сабақтардың кредиті көбейіп адамдардың студенттердің басы ауыра бастады сонымен келген кезде бірінші курс екінші курстың кредиті үшінші курсқа қалып қойды сонымен енді биыл үшінші курсты міндетті түрде оқу керек болып тұр сол бас қатыратын проблеманың біреуі осы ана мысалы сізде қанша кредит бар 41 кредит 9000 теңгеден тұрады сонда 4 кредит бар ғой сол кредитті осы жазға дейін төлеп болу керек сосын бүкіл сабақтарды жабу керек егер жаппаса сол 400 курсқа GPA-ң жетпесе көше алмайсың деді сосын мысалы өз басымда 5 кредит бар біз ешқандай мысалы осы атырау мұнай және газ университетінің біліміне ешқандай шек келтірмейміз тек сол шынара жеңілдіктер берсе деп ойлаймын 100 000 кредит бар сияқты өздері айтады балалар бар ішінде сондай